бисмилля рахман рахим ассаламу алейкум аға армысыздар көрермен тыңдарман Ассаламу алейкум, құрметті көрермен бүгін 7-ші қараша 2018 мың он сұхбатымызды бастайық деп отырмыз бүгін сұхбат емге арналады негізі сіз бір статья беріп мен соны оқып шықтым түркестан жақта бір үлкен адам бар екен адамдарды жыланның жаңағы сорпасымен етімен емдейді екен осы туралы айтып кетсеңіз бұл қандай ем бұл деген адамға пайдасы бар ма иә зияны көп па кім біледі білмеймін соны қызықтырып отыр енді енді мына жаратылыста бізге рух дегенді ойлайды да бір ұрық деген бір тылсымнан жаңағы өзінше бір бөлек берілетін деп жалпы ол да бір ұрықтың өзі алты дәрежесі болады мына адамның ойлау есту көру қабілетін соны мына алты дәрежемен көбейтсең он сегіз мың ғалам шығады бәр рухтан тұрады ғой сол он сегіз мың адамның өз, көзің өзі көзінің өзі жартысы жаратылыс жартысы өмірден тұрады яғни біздің көзіміздің өзінде сондай сондайн яна өмір ол немен байланысты біздің өміріміз жанмен байланыст жан болса өмір бар жан жоқ болса өмір жоқ тоқтайды өмір тоқтайды ал енді жаратылыс ол енді ол тұрақты жаратылыс бүкіл мынау тұрған тау тас бүкіл табиғат әлем бәр, ол рухпен байланысты рух сондықтан 16 алты дәрежесі бар да сипат сосын өсімдіктік сипат жәндіктік сипат болады хайуандық сипат болады сосын мынау құстық адамдық сипат болады яғни біз осы алты негізден Ө, біз қуат аламыз біз сонда енді қазір біздің тәніміз ол топырақпен байланысты болғаннан кейін осы алтын негіз біздің тәндегі тұрған бүкіл періштері қуаттарымыздың емі де осы тамақтан жаратылыстан өмір сүруімізден алынады да осыдан біздің енді белгілі бірерде белгілі жағдайда біздің мына жүйеміз ажырайды бұрын бізде қазақта қалай болған бізде жаңағы малды жейміз тек етпен қоректенеміз ол мал өзі таңдап жүр шөпті жейді сөйтіп жүріп ол шөпті өлі шөпті жәндіктер жәндіктерде жейді мал бір жағынан кейде кей малдар мына қарақұрт жегізген семір ана қой малы мысалы ол ана шөптерді жәндігімен қосып жей беретін сол сияқты енді ол малдарға ана жәндіктер әсері береді сол соныменен мал арқылы біз енді осы бес қуаттың бәрінде мал арқылы алып тұрамыз. бірақ енді ол заманнан тамақ, тамақ арқылы ол заманнан өттік енді біздерге қазір енді қазіргі жағдайда біз әртүрлі тамақтанамыз әртүрлі бірақ біз өзіміздің күнделікті ағзамызға не керек екенін қай тамақты қалай ішін қанша біз осы білім өнер дамыды дегенмен де бізде қазір уланып жатырмыз мысалы қытайдың тамақтарын аламыз біз қазір біз өз жерімізден өз топырамыздан ө, бүкіл осы қазақ жерінде өмір сүретін халықты қамтамасыз етіп жатқан жоқпыз қамтамасыз еткенмен де мысалы қазіргі бұрынғы замандар біздің нанымызға ө, неге ұнға тышқандар осы қоймайтын сақты сақтап қазір ұнға тышқан жоламайды онда мысықтың несі бар гені бар сөттің сүт айлап тұрады сүт айлап тұра береді ашымайды осылардың бәрі құрғақ осыдан кейін біз енді шындан анау топырақтан ажырағаннан кейін жер анамыздан ажырағаннан кейін сонан кейін біз және жер кез келген жерге түкіреміз кез жерден былғап жатырмыз бүіп жатырмыз сосын неше түрлі өзінің өсімдіктердің бәрін улы дәрілерді беріп біздің жеп жатқан нәрсеміздің өзіміз осы қазақ жерін алғанның өзі біздің қазақ халқын қамтамасызға жарамайды осыдан кейін не істейді енді бірінші біздің бұның бұнрде тән ауруы басталады тәнде адамның ақыл ошақтары ауырады яғни ақыл жеді адам неден басталады соны тән деген оның бәрі күнә Сонан кейін біз енді мынау жанымыз соқтайтын дұрыс киім киімбейміз өрісімізді сақтамаймыз осы егер өрісімізді сақтағанның өзінде де біз ондай ауыра қоймас ға едік та Сонан кейін осындай әртүрлі дерттерге індеттерге ұшыраймыз енді осы індеттердің өзі бұның бұнда мына өзіміздің тағдырымызға байланысты болады екінші жұқпалы індеттер болады жұқпалы аурулар жұқпалы ауру ауруларды біз сол мысалы тамақ арқылы осы қазіргі мынау шетелдің неше түрлі әдет салттары арқылы ол енді аурудың күнәмен бірге келеді ғой соны жұқтырып жатырмыз өрісімізге яғни ол бізге еніп жатыр ішімізде сосын жеген тамақтарымыз бейнеленіп жатыр осындай жағдайда енді қазір ібіліс ә, қарама қарсы жағдайда бізде мына тәндік ә, тәндік мынау нені не шипаны ең жоғары дәрежеге шығарып қойды қазір қандай ауру болсын қазір қазір жағдайда мінекей өкпег де келіп жатыр бауыр да кетіп жатыр жүрек те кетп осылардың бәрін алмастыруға болады бір запчасть сияқтыы иә бір мақтанған бір несінде болды мына нұр отанның несінде болашақта біз басқа дейін ауыстыратын боламыз деп яғни керек жоқ деген сияқты ғой мына тәннің қандай жағдай болсын бірақ осының бәрі неден пайда болып жатыр осының бәрі біздің күнәдан пайда болып жатыр яғни біз жанымызды жоғалтудан ойлап жатыр біз малдық деңгейге түскеніміздің осы се белгісі осдын осындай жағдай енді қазір шипаның да түрін түрін бұрында да қазақта болған шипа шипа мына өте бойда атамыздың мына ә, нелерін оқысаң еңбегін ол жерде мына қойдың сорпасыменен мына немен тамақтар пісіріп беру малдың етіменен яғни ана ұрған сондай қуаттарды берген негізінше сосын бұлауға түсіру дейді терге орау дейді сондай сосын көп жағдайда шөппен емделген қазақ халқына мына шөптік шипа көп осындай дамыған да негізі сосын мынау алтын енеден дегеннің өзі де осы қазақтан шыққан кезінде, осы қытайлардың яғни өрістегі өрістергі мына нелерді тәнге енгізу өрістен қуат жалғау деген осындай осындай болғанда сосын енді көбінесе жермен емделу біз міне жер арқылы емделу біз көбінесе мына бері арқылы мына жер қуаттан жер қуаты және адамдық қуат біз сол әулие мына мынау ошақтардан біз нәсіл болып сонан келеміз негізі біздің шыққан негізі бұлағымыз ғой сол арқылы емдел қазақтар өте бір ә, дамаған еді бірақ осылардың бәрін қасында біз енді тәндік жағдайда мына әуліс дамытып жатыр дамытып жатыр сонан кейін қазір біз кез келген ауруды дәрігерге жүгіріп барамыз да ә? бір тек үм, қазір бұрынғы біздің бала кезімізде аспириннің кішкентай жарысын берген кезде басымыз ауруын қоятын еді қазір соның бір онын ішсе ана кішкентай балаларғ бәрі қоймайды неге ана мынау бүкіл химияға неге адамдар уланып болғаны ғой оған ә, не бермейді? енді осындай жағдайда енді не істейді қазір енді шөптен де емделу мүмкін емес болып қалды бірақ жол қалды қазақ халқына қазір бүйрегі ауырды ма ауыстыру керек жүрегің ауырдымаа өйткені оған қандай шөптен тамақ оны қабылдамайды енді біздің тәніміз енді дәріні қабылдамайтын дәрежеге біз жеттік яғни дәрі өзіміздегі уды қорыта алмай жатырмыз да айналып келгенде осындай жағдайда енді қазір жұрттың бәрі бір о, не шықты жаңағ айтқан жыланның иә yeah, yeah. түркістанда ж түркістанда, түркістанда жыланның етімен иә мен бұны осыдан жеті сегіз жыл бұрын он одан да көп бұрын кездескем осындай ем, бір орынбек деген бір кісі бар сол жыланның етімен т жыланды әкеліп емдеп жатқанын көргем жылан шегіртке тас yeah, қаға сон, қаға сон, енді, мұны енді көбінесе мына қытайлар содан жасайды ғой mm -hmm. шегірткеден жасайды мен кезінде осы шөптен әртүрліден дәрі жасаумен өзім де айналыстым бұны зерттедім бұны осы ата жолына келіп енді осындай жағдайда қазір біз құдайдың хикметін өмір сүріп жатырмыз біздің қазіргі барлық аурулардың аурулардың шипасы бар ол тек неге жан арқылы деп яғни yani, жанды ояту арқылы жанның өзі иммунитет пайда болады сол қуаттарды өз жаны талап етеді Адам тәбе ет ашылады сол нәрсеге соны қортуға мүмкіндіг ашылады сосын бін ана қамышымен өріс тазару осындай осындаймен біз енді әлемдегі ең ен қазы болып тұрған бұрынғы сопылардың аламат дейді ғой ана қуат арқылы беру, беру бір бірімізден қуат еру яғни yani, адамдық тұрғыдағы ем шипа қазір осы бізде ордаларда бар бірақ оны біз жеткілікті зерттелген жоқ жеткілікті халыққа таныстыра алмай жатырмыз бұны жеткілікті біз еді, бұның бәріне өзі иіс жағумен пайдаланды енді осындай жағдайда біз енді бұның бәрін неден өткіздік біздің бұның мына көріпкелдік қасиетті жетілдіру арқылы яғни yani, құран үніменен осы аққуларымызды сұңқарларымызды сон дайындау соның өзінде де қаншамасын дайындадық бәрінің әйтеуір бір себеп пайда болады я бір дүниенің себебі я басқаның себебі қазір мен, менің бөз басымда осы құраннан толық ақпаратты алатын екі адам қалып, қалып тұр да екі а әйел қалып тұр аққу мінекей екі ақ адам қаншама осы дайындап жатырмыз соның өзінде олар енді ол жоғалтып алды деген жоқ бәрі керемет емші болып жатыр жұртқа бірақ нақты жоғары дәрежеде ақпаратты үнемі бақылап отыратын екі адам осы мен осы хабарды естігеннен кейін жаңа өзің бергеннен кейін бұны біз енді менің жүрегім қабылдамай тұр дұрыс емес деп жыланмен жыланмен иә дұрыс емес деп тұр жыланмен емдеген дұрыс емес жүрегім қабылдамай тұр сол енді жүрегім қабылдамағанын айтып мен енді осы жыланмен емдеген дұрыс емес екен анау екен мынау екен деп жазуыма болады айтуыма болады ғой адамдық тұрғыда енді өйткені мен оны дұрыс емес деп тұрмын деп бірақ бұл жерде бұл жерде тағы да мүмкін мен қателескен шығармын өйткені қаншадан біз күнделікті тамақ істеп жатырмыз әр түрлі нәрсе кіріп кетеді не ақпарат енеді деген сияқты оның осыдан менен сұраттым енді ол сұратқанда, құраннан сұратқанда бұның әр сұрайтын адамдардың өзінің міндетті түрде өзінің өзін соның бақыты болады мысалы мың бір, бір түн дейді ғой мың сарай негізі біреу өзіңдікі бір түн мінекей сол мың бір есік бар ақпараттық жүйе сонда о мың бір түрлі ақпараттық жүйе осы адамзаттың осы әлемдегі өміріне байланысты сол жүреден ақпарат алуға болады сол сарайдың есіктері қазір қазақтан маған аманат түскен соны ашасың деп қаншалықтысын аштым оны білмеймін ол енді ос мына құран дерек сөйтіп тексеру тексеру арқыла мысалы біреулерде осындай дерек жақсы адамның мына ағзаларының ішкі екінші біреулерде осына алсаң оны жетілдірген ол да сол деңді, бірақ оның бір ерекше қасиреті мысалы ол ұрлықтарды жақсы табады үшінші біреулер мысалы сенің техникаңда тұрған ақауларды кез келген дейін айтып отырады да әруақытың ні төртінші біреулерде мысалы сөздің құпиялары баяғы заманда кеткен осы жоғалып кеткен сөздерді кәдімгі соны шығарып тауып беріп отырады да Та бесінші біреулерде қарасаң әрбір адамның өзінің қасиеті бар тарихтан кез келген саласы иә саласы тарихтан мысалы мен енді соны дайындап көрдім ғой қажы бабамыздың екі мың баяғыда өткен ол осыдан он мың жыл болған деп жатты мен соны сұрасам ол қажы бабамыздың кеше бергі мына христиандық басталған кезде өмір сүрген бүкіл тарихы сонан бар, біздің мына қажы бабадан уақыттар тарайды екен ең соңы мына арғы мен уаққадір ғой уақыттар сол қажы бабадан деген. екен осығаней тарқаттық та енді осындай осындайр соен енді бір ә, неміз бар аққуымыз бар осы мына ем шипаны жақсы алатын сұраттым енді қалай ал енді ә, алла тағаланың маған раббымыздың берген уәдесі бар сұрақтарға жауап беретін сонда мынандай хабар келді жылан етінің дәмі дейді ана жеген дейді жұтқыншақта қалады дейді қалады дейді дәмі қалып қояды екен дәмі, дәмі. қасиет көздерінің жабуына бірдеңе ал дәлел бар дейді осыдан Дәлел дейді яғни жұтқыншақ ең адам сөз шығатын ең несі ғой сол жұтқыншақты қалса енді қалған ана қырық ошақ қасиет көздерінің жабылуына әсер етеді екен сосын өкпе бауыр асқазан еттері қатайды қатаяды дейді яғни еттер қатаяды иә еттер қатаяды жыланкі сияқты жыландікі сияқты сосын өрескел ласты да бейберекет жей береді дейді жеге не болады адамның тәбеті мысалы ащыдан ештемеден енді ол қабылдай береді жыланды жей береді yeah, жыланды жей ғой сонда ащы неге қарамайды шикі піскенге қарамайды дәм сезу кеткен мына қытайлар сияқты болады әкеміз кезінде мына кәрістермен жолдас болды yeah. сосын кәрістерге бір жаңағы сүттің шошқалардың несін апарып береді сүттің анау ғой сүт тасиды енді жалғыз машина да ауылдағы сол сөйтсе соның орнына аналар тұзданған капуста неше түрлін беріп жібереді біз бала кезімен солай үйретті да сосын біз ащыға отымызға құмар болдық та кәрістер жей алмайтын ашщыны біз жей беретін тұғынбыз кейіннен осы тазара тазара келген кезде қазір кішкентай да бұрыш түскен нәрсені мен жей алмай қаламын ішіне бір не болды бұны қазір енді соған тоқталып содан дейін мынау халық қазір сол жыланның мына кірпінің етін сорпасын жақсы болды деп болып жатыр да бұның енді бірақ қуана жазылып жар салып да да бірақ дейді адам ағзасында өте нәзік ішкі құрлыс құрылыс, құрылыс бұл әсер береді жаңағы қозғалыс ненің Енді қозғалыс қой енді сосын мына әсер береді жансыздық пайда сосын адамда енді мына сөз сөйлеу өнер көп ең жоғарғы нәтижесі адам мына сөз сөйлеу өнеріне біз қанда жеген тамағымыз алған нәрсеміз мына нәсілдік қуатқа айналады да сол мина нәсілдік мына біздің сөз сөйлеу өнеріне әсер береді тіл дегеннің өзі нәсілдік қой енді сөйтіп әсер береді адам ондай адамдар жылан ә, сумаңдап сөйлейтін болады да сондай тілге әсер сүйреңдеп сөйлеуге әсер береді да сосын ағзадағы бұлшық еттер қан тамыр қатаяды сонан барады да мына яссауи бабамыз айтқан қазақтың деген қазір ділі қатайып барады деп мына жалпы қазақ халнде қатайып барады деп кезінде осын әңбей болғанда мысал өзбек әйелдері неге неге деге одан бөр сөздер бар сырым батырдың онда өзбек әйелдер өнемі мына жабық жүр не деп сонда өз і өзбектердің ділі бізге қаттырақ ділдері өйткені олар өзінің ағайындарын үйлене береді ғой тек мына бірге тумаса болды үйрене береді олардың ділі ол жеті жоқ оларда сондықтан ділдері қатты да олардың иістері бар тәжіктердің де бізден гөрі иістері бар түркмендерінде де мысалы бізден гөрі иісі бар қазақ халқында мына осы жеті атадан сақтау дұрыс сөйлеу діл сақтаудың арқасында қазақ әйелдерінің бәрі жұпар иісті болған біздің қазақ халқында мына сасық иіс болмаған енді қазір діл қатая қатаып сол кезде ясауи бабамызда байқаған ғой әйелдерімізде мына иістене бастады осындай жаң мынандай тамақ жегеннен кейін енді адам ағзалары шірийді да жеті сегіз жылдан кейін енді осылардың осындай ем алғандардың көбісі іштері шіріп кетеді ағзалары жаңағыдай ауыстырға әкеледі бүйрегі шіріп кетеді бауыры шіріп кетеді деген дәрежеге келеді міне осындай ауыстыруға ғана иә запчась соған келіп тұр да міне бұл да ібілістің несі ғой сонда осы осы мына медицинаны дамытудың түрі ғойбұлбіс соған мұқтаж қылу бұл ібілістен енді енді қазіргі жағдайда біздің осы тамақ жеу тіл сөйлеу нәрсеміз біздің мына діліміз қатайып қанымыз осындай қан тамырларымыз діл деген діл неқылса қан тамырлар қатайып кетеді иілгіштігі жоғалады қазір мына жүрек ауруының көбейіп жатқанның өзі ділдің қатайыны осы дұрыс сөйлемеуден дұрыс тамақтанбаудан өз ата дәстүрін да ұстанбаудан осыдан барып қазір қазақ халқының ділі қатайды ол әйелдеріміздің үстінен қарасаң кір сабынның иісі өліктің иісі неше түрлі иіс шығып жүр деп бар сасып жатырмыз біз біз енді yani, төмендеп бұл жағынан діл қатайғаннан кейін енді жаңа жағы... яғни мен түсінгенім аға жұпар иіс шықпағансын ол yeah, басқа иә еш... yeah, басқа енді қараңыз енді осыдан үш... кейін біз енді әйелдерге мұқтажбыз ғой әйелдерге еркек мұқтаж міндет түрде ол төсектен болсын қуат алу керек әйелден мына қанынан тамақтан болса да жалғанайсың осындай әйелдердің ділі қатайып төмен түскеннен кейін төмендегеннен кейін біздерде қазіргі жағдайда болып бол жатқан мынау үш тілге құмарлық ғылым болып мына ағылшын тіліне құмарлық сосын мынау опет алып тастау деген босы қара нәсілге жалғанудың бүкіл амалдарын қазір жасап жатырмыз мінекей мына латын таңбасын қолданып отыр осы керемет деп де отқан осылардың бәрі қара нәсілдер ғалымдар яғни ділі қатайып кеткендер олар енді анау қандай сен анау жоғарғы ділдік қуатты қазірі кері баба кирлица жоғары ділдік қуатт отыр ғой бірақ оны ешқашан да қабылдамады жүректері олар өздерінше анау әсерлі да міне осындай осындай жағдай келді де біз мінекей қазір мына оны оп оңай анықтауға болады өрісі бұзылған тәндері сасып жатқандар осылар мына латынның таңбасына құмарлар болады мінекей осылар мына оп епсіз дегендердің бәрі осы тұқымда ділі қатайғандар мінекей төмен түскендер енді мынандай ауырып жылан етін жейтіндер де солар болады ал жалпы мынау қалыпты осы қазақтық бір несін сақтағандар олар ешқашанда ондайға бармайды мінекі. мейлі ол айтқанмен де оның ішкі дүниесі қаламай тұрады да қабылдамайды қабылдамайды ананы жеркеніп тұрады Бұл жылан дегеннен жеркеніш пайда болады да мен оны жеуім керек деп кірпі дегеннен ақ жеркеніш пайда болады аналарда жеркеніш жоқ осыан сол жиіркеніш жоқтар осындай не боады бірақ енді біз оны оны айтқанымен олар ешқашанда ол түсінбейді қазіргі мінекей ақылдың төмендегені сол мысалы ә, адамдық тұрғыда хан бабамыз қазақ дегенді енді егер шын адам болатын болса мейлі ол моңғол болғанның өзінде мына қуану керек қой шынында ол осындай бір қазақтың несі мәртебесі өсетінде керісінше бұл неге шыңғыс хан қазақ болу керек деп қаншама қарсы болды сөйтті да енді келіп оны орыстар дәлелдеп берді орыстард бұл шыңғысхан бабамыз кезінде алтын орда бұның бар сақтардың қазақтарнан деп енді ұнға, парсыдан кітап таударды парсылардан бүкіл дәлденді енді қарасаң қазір үн түнсіз яғни шыңғысхан бабамыз туралы бір ауыз әңгіме да ең болмаса соған ескерткіш қояйық бізде деген бірде бір ел тарапынан да білімді қауымнан да жоқ я мына көгілдір терезелерден де телевизордан айтылып жатқан жоқ та себебі неге біздің осы қа қара нәсілді белгіміз осы біз ана қанша дегенмен мына жоғарғы нәсілдік дәрежені қабылдамайды ол енді шипа осы емдік тұрғыда қазіргі нәсіл арқылы тазару өте былай арпалыс болып жатыр екінші жағынан осы нәсіл арқылы тарау қара нәсілден ажырату біз неден пайда болады ол бірінші киімнен басталады ол мына қазіргі қайда өз сасық иісіңді өзің жағуың керек міне айналып келгенде қазір аяқта мәсі болу керек баста не болу керек дененің бәрі жауып қойып әйелдерімізді осындай жағу арқылы біз ділдерін жұмсартамыз қаз, қазір осымен иә осыған қазір енді көбісі ос қос, қос, осы неден өздерінің осы түсірген мына бейне арқылы тыңдап алады да менімен хабарласады аға біз сізге барып қамшы керек дейді да жарайды дейдім онда мақұл д оның ниеттерің қабыл болсын бірақ біздің шартымыз бар деп қандай шарт бірінші әуелі осындай киімнен бастайсың дәретін толықтасың аяғында мәсі болу керек оның жаулық болу керек әйелде болса еркекте бас киіммен жүру керек болмаса біз бір құраннан сұрап отырамыз ол өтірік ашылып қалады деп сонан, жақ, соған кейбіреулер амал жоқ соған кіреді да соны жасайды да бір уақыттарда мүлде ол қамжыны керек етпей қалады да себебі жазылып кетеді анау тұрған кеттік мына жолдар өзі ашылып кетеді да себебі не ана нәсілдік тұрғыда ол анадан құтылды тұрған келген жүктерден осылай бұл да бір халыққа бір не болып жатыр осындай жағдайда қазір мысалы біз мына жыланмен пәленбен де ол көбейеді көбейе өйткені ол неден блай біз халық қазір мына арсыздық ұятсыздық тоқтатпасақ бұл халқымыз жарысы жылан етін жеп кәдімгі қытайлық нәсілге қара нәсілге айналып кетеді бұндай жағдай ай айналып болып жатыр жаңағыдай сол жиіркенбейтін иіс неғылмайтын бәрі айналып келген неден пайда болады сол адамның ділінен пайда болады міне діл егер қазақша таза сөйлеп қазақсың босын несін дәстүрін ұстануға тырысқан адамда қанша бін ішкі сезім болады да та, анандай тамақтардың өзін қорытпайды өзің жылқының етіне құмар болады қазақша неге құмар болады өзің бәрі айналып келген сол өзіміздің қанымыздан да міне қанның біздің азғанының осы кепілі осындай біз жағдайға енді қытайлық неге ә, осы өзімізді өзіміз осы жаңағы жыланның етін жеп тасын соны мәз болып таратып оны жарнамалап бұны ақпараттық түрде осындай керемет бұны, де, бұны, жағдайда, қауымыз, бәр, осындай болып жатыр деп жатырмызмі е бұны білмеймін енді бұл енді қазіргі жағдайда біздің ел билігіміз білімді қауымымыз болашақпен өмір сүрмейді бұлардың бәрі бізде қазір өткен шақпен өмір сүреміз иә пәлен заманда осындай болыпты мінекей деп дереу соны қайталанмыз кеі бізде қазір болашақ туралы ешқандай бізде бағдарла рухани жаңғыруымыз да біздің саясатымыз да бәрі болашаққа құрылмаған біз өткен шақты әлемдегі болып жатқан бір өткен бір жақсыларды әкеліп бі жинап жинап алып біз енді сосыдан керемет боламыз дәл сондай боламыз дейді да бірақ қазақ үшін болашақ ол неден басталады үш байлығымыздан басталады да біз мына денсаушылығымыз дұрысталмай біздің ақ жаулығымыз әйелдеріміздің қуаты дұрысталмай біз мынау көктен kö, келетін он сауыықты алмаймыз біз осылай халық қазақ халқы тағы да қазір баяғы айтып кеткен үшеуіе қарама қарсы біздеке қарама қарсы қазір соны аз бүкіл саясатымыз біздің тұрмысымыз мына білімді қауымның барлық жасап жатқан осы ақпарат түрде осы соғысып жатқандардың бәрі негемен соғы? қазақты қалайда төмендетімен өзінен өзін аллағ нәсілін төмендету қалайда соны жоғалтумен айналысып қазір осы сезбейді ғоу деймін оны сезу мүмкін емес қой енді қарасай олар деген жаңағы қазақша сөйлейді сайрап тұр енді, енді мынандай енді енді бұның себебі неде де тұрмын мына перілік деген бар мен көп зерттедім де осы перілік бұл перілік мына терінің азуынан пайда болады адам терісі азатын болса мына қабыршақтанып өзі неқылады да жалаңаш жүргеннен кейін әйелдерде іште жылан болады жылан қалай кіреді ол сол нәсілдік қара нәсілдік тұра адам ішіне кіреді да ол жыланға айналады жылан деген қаннәсілдік мына жәндік сөйтеді жыланға балады қазір қарасаң білімді әйелдер бар энергетика түрде жаты энергетикалық түрде білімді әйелдер бар қон тілінен аңғару кередк да кәдімгі сумаңдап сүйреңдеп қазір сөйлеп тұрады қа, бәрін алдыңды орап сенің біттің өйткенде бүйткен өзіңді неқылатын болса оны сені нәзіктендіруге тырысады да бұның бәрін сыпайы сөйлеуіміз керек біз сыпайы болуымыз керек деді да еркектің бір шамалы бір несі жуан дауысы бір тісисі болса қорқып кетеді бәрі жабыла кетеді құртуға тырысады осы қазір ата жолында да бар аққу сұңқар ол барлық білімді қоғамда осы перлік жоғары дәрежеге енді сол перлік осындай дәрежеге кеткеннен кейін ол мына еркек әсіресе мына сол осыған перілікке қарсы шығатын еркектерді аңдиды міндетті түрде ана әйелді сол қызды соған ғашық қылып қояды да көрдің ба ол қалайда соған ғашық болады иә соған тіпті некесіз жыныстық қатынасқа түссе де сонымен жалғандырады міне қазір біздің қоғамның я болмаса соған тиіп алады сосын өмір бойы соны сол еркекті ол алла тағаланың ана осы қарсылық қой жаратқан анау сол ібілістің несі өмір бойы сол еркекті қалайда анау төмендетуге тырысады соны өсірмеу керек қалайда қара нәсіл қылып жоғалту керек бұл мінекей қазіргі бүкіл нәсіл деген біздің тілімізбен байланысты егер де біз қазақ нәсілін үнін шығармайтын болсақ біздің онда нәсіліміз өзгереді қазір соны өін таңбаны өзер таңбаны өзгертіп жатыр өйтіп жатыр барлық жерде қарасаң ана латын таңбасына латын таңбасы деген жансыз онда жоқ а біздің нәсіліміз өзгеріп болды ау деймін тіпті енді өзгеріп болғансаа адам қалды ау деймін нәсілін сақта ә, енді қазір енді мынадай осы нәсіл туралы мынандай маған хабар келді да ә, мен енді сұрадым ғой осы қазақ біз қай жаққа барамыз деген сонда яссауи бабамыздан мынандай хабар келді қазақта он мың ғана осы таза қазақтық нәсілі сақтап қалған адам бар мен шошып кеттім қалай сонда қаншама миллион біз сосын тағы қайтатан сұрадым сонда бүкіл қытай иә деді он мың он мың ғана нәсіл қалды деді сонан деді енді жүз мың көбейеді деді жүз мыңға айналады деді сол жүз мың нәсілден барып енді болашақ осы біздің бір ғасырдан кейінге дейін осы қалыптасады деді сонда қалғандар қай барады олар бірте бүрте үш атадан сондайдан бастап жоғала бастайды жойылады деді яғни кәдігі ертең үш атадан кейін қазір осы гармат болып көп қой бай болып керемет болып осылардың артында фамилиясы қалмайды атта қалмайды осылай біз селекциядан өтіп жатырмыз мінекей нәсілдік та тазарып жатырмыз бір жағынан біз енді бұның несі бір жағынан қазір көбісі айтады енді құдай дейді сонда жауыз ба дейді біз осындай қылып қойған дейді да ососындай сұрақтар туады да ә. неге құдай біз онда осындай құрып бара жатыр екенбіз қазақты неге құтқармайды дейді да енді алла тағаланың нығметі соның бәрін бізге бі көрсетіп қойған да сен құдайшы болуың керек па мінекей ата жолында бар ізден мінекей сен енді қандай не ақпараттың түрін жаймен жаймен ашып жатыр да мінекей көріңдер деп ал енді сен осы ана мына тозақ біреуді жазалағың келсе дейді бар есікті ашып қоямын дейді да енді сен өзіңді өзің аздырғың келетін болса мінекей барлығы дайын тұр мінекей ел биліктің ғана есін алып қойғанда олар үш тілмен сені ғылымды қыламыз ғам деп, деп енді осыдан біз қалайда осыдан мына қарама қарсылық жағдайда біз содан тәрбиеленіп шығуымыз керек енді тіптен болмаған кез барлық мектептердің бәрі қазақ мектебі латын таңбасына ауысатын болған кезде біз баламызды дұрысы орысшаға берген дұрыс та үйде қазақша сөйлетіп мектепте орысша оқи берсін мінекей ана кер таңбасынан ажыратпау керек енді тағы мен тағы бір зерттеуім бойынша бұны ойлайтынмын қытай қазақтары әлде қайда биік рухани ә, сондай дәрежесі биік өткен олар ә, қанша демен кеңес үкіметінің несіне түскен жоқ деп сөйтіп сөйтіп солай ойладым келгеннен кейін мына қытай қазақтарынан мына моңғолдардан осы келе бастады ғой бәрі түріктерден соны алды да біздің мына жазушыларымыз осының бәрі еліктеді де олар әкесінің атымен қосылп жазды мысалы айгүл қоқай айгүл орынбек деп сөйтіп соны алды да бәрі мынау деген тектілік деді да сондай қылып жазып алды сол кезда, мен кезде мен сұраған кезде бұлай бұл қара нәсілге жалғану Ө, көз мына көз қуаттар жоғалады көп нәрсені енді құдайдан хабар түсті мен соны бастан бұл болмай, тоқтату керек деп өйткені біздің оп еп деген арқылы біз мына әлемдік есік екен орыстар арқылы біз әлемдік қуаттарға жалған екенбіз фильтр орыс бізде бізге тікелей біз ағылшынға тікелей французға жалғанбаймыз біз орыс арқылы жалғанады екенбіз да ә? мейлі қандай жағдайын сондықтан біз ана оп еп сақтауымыз керек екен орыстар біз үшін мынау екі ортадаға бір баспалдақ болу керек енді ділдік бірақ осының бәрін жойып жойып алды да енді мен енді қазір қытайдан кеткенде бір әйел келді баласыменен қарасаң ана баласының өзінде бұл қарасаң бір бір жағы қытайша да біледі бәрі сайлап тұр неше түрлі сй бірақ біздің көп сөздерді аңғармайды түсінбейді сосын қытайдан келген керемет деген бір осы азаматтар бар осы ұрандап жүрген қазір соларға осы құраннан әруақтарын не қылсам соны түсінбейді енді сонан түгел зерт енді сұрадым ғой сен сол қытайда өмір ой туғаннан өмір сүрдің енді қалай деп сонда айтады бізде дейді қым, тіптен сендерден жаман азып кеттік дейді мына қытайдың қара қара нәсіліменн жиіркеніштеңенің бәрі жоғалды дейді тек ана ауылда ғана қалды дейді да ауылда ын алыста Қытай. бірақ солардың өзінде дейді ондай мына мына сөз түсіну қабілеті біздерден сосын енді мен айттым сендер әулие билер ондай зираттау деген жоқ оның бәрін ұмытқан сосын дейді біздегі бір неміз дейді мына кеше осы тоқсан 90-шы жылдың 97 жеті ма тоқсан сегізге дейін дейді мынау бізде дейді мына тойдың бәрі арақсыз өтпейтін егерде тойда ол төбелес болмайтын болса той деп саналмайтын дейді да міндетті түрде бір қазақ бір қазақпен қырғын төбелес болада дейді сондай дәрежеге жетті мына арам іштемеден жеркенбейтін, сондайға келді да сосын тоқсан жеті тоқсан тоғызға қарай сол кезде арақты халы өзінен өзі қоя бастады дейді сол қазақ халқында қозғалыс болды ғой мына ата жолы Әу, Әу, әулие билер көбей береді бәрі байланып тұр ғой содан бастап не ғыла дейді. бірақ енді қазір қарап отсам, олардың дилдік несі бізден төмен тұр да рухани несі <ула> өйткені төмен тұр біз мына қанша деген <ула> орыстар арқылы біз христиан дінге жалғанбыз ғой <ула> біз бізде христиан діні болын болсын тәурат болсын бізде бар екен да негізі <ула> оларда олда да будда неге қарай кетіп баған. сосын олардың мына ойшылдық несі бізден төмен тұр екен енді Қабілет төмен тұр енді құраннан да солай түсіп тұр әр да әрқайсысының тағдырында мүлде ажырап қалған көп. жерден ажырап қалған сосын енді оған айтамын енді сында қарап отсаң, ә, көбісі мына бізге келген қытай қазақ көшкен келген амал жоқ мен жазады ғой басқа жо, жоқ қой Мына солар тез жалғанып кеткен өзінің тектеріне неған. Өзі, таңбаның мәні бар соны әруақтар айтып жатыр анау осы қытай қазақтарының өзі түркиян мына кер таңбасын енгіз, кирлицаны енгізу керек сонда олар мына өзіміздің текке қайтатан жалғанады ана рухани ділдік тұрғыда көтеріледі бұлардың ойлау қабілеттері сонда текті қасиеттілер шыға бастайды да бірақ бұны біз қазір мен ертегі сияқтымын да бұны әлі бір бұны түсіну үшін әлі бір бес он жыл керек ау білмеймін енді өйткені өте біздің мына қазір қазірі елбилікте ақпараттың басында ақын жазушылардың жазушылардеріміздің бәрі бұлардың жете жоқ жабылып қалған мұхтар шахановтың өзі жетесі толық емес жақсы түсінікті ең енді дұрыс қой енді нағыз ұлтшыл мені осы қарапота үлгі қылатын сол мұхтар шаханов еді мұхтар мағаим бірақ осы аға ағаларымызда жете жоқ енді ол кісілерде жете болмағаннан кейін қалған төменгілар кімді жете болу керек отырған жете жоқ бәрін қарасаң аттарын жаңағыдай әкесімен құрдас қылып алған ат атты сүйык сандыру о латынды отып бақтанып біз осыдан орыстан бір керемет болатын болдық деп жатыр бірақ құдай айтты дегенмен де біреу селт етпейді міне құдайсылдық жоғалып кеткен қара нәсілде қара нәсілдің белгісі мына құдайдың хабарын мына құдайдың несінен бәрін терістейді кез келген адамды тексеруге болады құдайдың хабарын айтқан кезде оны қабылдамады ма онда қара нәсіл енді құдайдың хабарын айтты де орындамаса да соған мойынсұнды ма онда өзіміздің мына қазақтың нәсілден ажырамаған біздерден гөрі мысалы орыстар осытарға айтсаң мына құдайдың хабары десең олар біздерден қайда жоғары түсінеді міне демек біз ана орыс арқылы әлі мына осы жіпті әлде сақтап тұрғанымыз орыс арқылы болып тұр егерде біз орыстардан мүлде ажырайтын болсақ онда біз құдайшылығымыз мүлде жоғалтып аламыз да қазір содан кейін қытай қазақтарына сынақ түсіп жатыр ғой бұның бәрі неден пайда болады осының бәрі қытай қазақтарының құдайшылықты жоғалтқанынан пайда болып жатыр міне олол ол қытай қазақтары мына миллиардтаған қытайға рухани есі кетті қазақ сол қазір сол қазақтар өзін төмен тастап жібергеннен кейін қытайлар мүлде төмен кетті олар хайуанданып жатыр қазір бұл жерде бір ақ нәрсе бар қазір қазақ халқы осы өзімізде тұрған ә, негізгі тек біз қазақ халқы ар ұятпенен мына ата ата дәстүріміз ата заң қайтадан өзгертіп халық рухани жаңғыратын болса соның әсері бірден мына қытай түркияда қазақтарға бәрін неед да біздің көршілердің өзі дүр сілкіне болса мына ислам әлемі қуаттанады міне біз іпті кіндігі біз тұрған әлемдегі бірақ осыны әлемнің кілтін жау үшін біздің ел басшыларымыз ел бүліктерімізді ібілістің ұрпағы қып, солай қарсы қойған міне осы сынақтан өту керек ол тек мынау төгіс емес бұл жерде рухани эволюция керек